Түркістан қаласының инфрақұрылым жүйелерін дамыту бойынша да ауқымды жұмыстар атқарылып келеді. Айталық, бүгінде шаһар тұрғындарын көгілдір отынмен қамту көрсеткіші жоғарылап, Түркістан қаласы биыл жыл соңына қарай толықтай табиғи газбен қамтылады деп күтілуде. Сонымен бірге, киелі шаһарда ұлттық нақышта безендірілген аллеялар, демалыс орындары бой түзеп қала заманауи үлгіде дамуда. Міне, осы ауқымды жобалардың жүзеге асырылу барысы толығырақ тілші бейнематериалында. Түркістан қаласы тарихы ортақ түрк елдерінің түп қазығы. Осы орайда облыс орталығын көркейту, көгалдандыру жұмыстарынан өзге сапалы инфрақұрылым жүйелерімен қамту ісіне де басымдық беріліп келеді. Мәселен, бұған дейін қаланы ең басты қажеттілік табиғи газбен қамту шаралары үш кезеңге жоспарланса, атқарылған жұмыстарға сәйкес бүгінде 22 мыңнан астам абонентке көгілдір отын таратылған. Ал газдандырудың екінші және үшінші кезеңдері бойынша 2020 жылы Түркістан қаласын 100% табиғи газбен қамту жоспарлануда. Ол үшін тиісті жұмыстар қарқынды түрде атқарылып келеді. Бұл туралы қалалық тұрғын үй коммуналды шаруашылық бөлімінің басшысы Нұрсұлтан Жарасов мәлім етті. Қызыл аумақтағымыз толық газ жүргізіліп қосылған аумақтар. Міне, ал мына көк аумақтағыларымыз қазір құрылысы жүріп жатқан 20 жылы берілетін аумақта. Жалпы пайызбен алып қалатын болсақ, бүгінгі күнге қаланы газбен қамтылу көрсеткіші 65%. Жалпы 20 жылдың соңында Түркістан қаласын 100% газбен қамтамасыз ету жоспарда. Қалғандары мынау 18-19-да жүргізілген болса, қалған аумақтар 19-20-ға переходящий болып бекітілген. Құбырдан үйге кіргізу құны 85 мың мен 106 мың арасында белгіленген. Оның ішінде жаңағы 30 метр трубасы, жаңағы газ есептегіш құралы, жаңағы құрал жабдықтар кіреді. Ол жұмыстары қазір халықпен Қазтрансгазбен 6-7 мердігер мекеме анықталған. Ол Қазтрансгаз анықтап берген. Бүгінгі күнге бізде 12 мың абонентке сол жаңағы мердігер мекемелер кіргізіп жатыр. Одан бөлек 20-25-тей кәсіпкерлік нысандарға кіргізіп жатыр. Енді оның ішінде тағы не қаралған? Бізде Түркістан қаласында аз қамтылған отбасыларға жаңағы 85 мен 105 мың арасындағы ақшаны бірден төлей алмаса 6 айға дейін бөліп төлеу қарастырылған. Қазір бізде нақты жұмыс жасап жатқан 4 компаниямыз бар, құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатқан. Сапасы жаңағы СНИП-қа сәйкес, кестеден қалушылығы жоқ. Түркістан қалалық тұрғын үй коммуналды шаруашылығы бөлімінің тапсырысы негізінде қолға алынған газдандыру ісі биыл жыл соңына қарай толықтай аяқталатын болады. Осыған сәйкес бүгінгі таңда елді мекендер қаумағына жер асты және жер үсті газ құбырлары тартылып, абоненттердің сапалы көгілдір отынмен қамтылуы үшін тиісті жұмыстар атқарылу үстінде. Нәтижесінде түркістандықтардың от жағып күл шығарудан арылып, күнделікті тұрмысқа табиғи газды тұтынатын күні де алыс емес. Түркістан қаласында газдандыру жұмыстарынан бөлек шаһардың тазалығы мен абаттандыру жұмыстарына басымдық беріліп, көпшілік демалыс орындарына арналған аллеялар мен саябақтар қайта құрылымдаудан өткен. Айталық, бұл бағытта былтыр 48 жоба қолға алынса, қаланы жасыл желекке айналдыру бағытында да атқарылған шаруалар аз емес. Бүгінгі таңда біздің мына жыл басының 1-90-да 24 нысанды көгалдандыру көркейту жұмыстары жоспарға алынған. Түркістан қаласы өздеріңізге белгілі 32 секторға бөлінген. Сол 32 сектордың бірінші секторы Түркістан қаласы әкімдігіне қарасты аумақ болып табылады. Сол бірінші секторымызда бүгінгі таңға қазір бізде жобасы әзірленіп жатқан екі нысанымыз бар. Ол біріншісі жеке тұрғын үйлердің алдынан аллея салу және сол жеке тұрғын үйлерге қарама-қарсы бетте орналасқан екі қабатты тұрғын, көп қабатты тұрғын үйлердің алдын абаттандыру жұмыстарын қарастырып отырмыз. Одан бөлек сол Нәзір Төреқұлов көшесінде 4 гектар аумаққа саябақ салу жұмыстарын қарастырып отырмыз. Ол дегеніміз саябаққа жаңағы тиесілі ағаш көшеттері отырғызылып, адамдарға демалыс орны ашу. Одан бөлек біз мынау Арыс Түркістан каналынан қазір 4 каналға жобаның толық аяқтап, экспертизадан, сараптамадан оң қорытындысын алып, облыстық бюджетке ұсынғанбыз. Ондағы мақсатымыз Арыс Түркістан каналы арқылы R32, R33, R34 деген каналдарымыз бар. Солар арқылы қаланың ішіне су түсіру, қаланы суландыру. Соңғы уақытта облыс орталығы киелі Түркістан қаласына келуші қонақтар мен саяхатшылардың қатары күн санап артуда.
сонтан да сырттан келген қонақтар мен жергілікті халықтың демалу үшін ыңғайлы саялы бақтар мен аллеялардың қатарын көбейтіп, қаланы көріктендіру жұмыстары қарқын алған. Мәселен, жуырда ғана жергілікті теміржол вокзалы аумағын абаттандыру жобасы бастау алса аталмыш құрылысты тұрғын үй коммуналды шаруашылық бөлімінің тапсырысы негізінде Түркістан жарық тазалық мекемесі жүзеге асыруда. Нәтижесінде бұл аумақ ұлыстың ұлы күні наурыз мерекесіне дейін жаңаша кейіпке еніп қолданысқа тапсырылатын болады. Жұмысқа осы жергілікті ауыл тұрғындары 20-25 бала жұмыс істеп жатыр. Қазіргі таңда мына фонтандарды, скамейкелерін орнын, су шығаратын су құбырларын бәрін істеп шығардық. Общий сметалық құны 183 миллион жобада. Ақпан айында бастадық, наурыздың 21-іне тапсырамыз деген ойда болып тұрмыз қазіргі таңда. Туристерге мына Түркістан қаласының әдемілігін, сұлулығын көрсету ретінде қазір абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Мына жерде фонтандар болады, су құбырларына жабық барлығы, полный скамейкелер болады. Фонтан есік алдында тағы фонтандар істеліп жатыр, машина қоятын парковкалар болады. Түнгі көрінісі былай болып тұр қазіргі таңда. Сол жұмыстарды наурыздың 21-іне деген тапсырыстамыз, Құдай қаласа. Сапасы бәрі керемет, 100% деп отыр. Қазақстандық бәрі жергілікті материалдардан бәрі талапқа сай істеп отыр. Бар сметалық құжаттары бойынша істелініп отыр болды. Теміржол аумағындағы жаңа аллеяға соңғы үлгідегі жарық бағаналары мен аркалар орнатылса, арнайы салынып жатқан субұрқақтар мен демалыс орындықтары келушілерге барынша қолайлы жағдай туғызады. Ал мұндай ауқымды жұмыстардың барлығы да ел тәуелсіздігінен бастау алып қажырлы еңбекпен тиімді саясаттың арқасында Түркістан қаласын дамытуға бағытталған. Абай Марс, Нұрберік Тұрғын, Абылай Айдарбеков, Айға қоғамдық телеарнасы.